6 жасқа толмаған балаларға арналған. Сәлем, сәлем, достар! Маңғыстау телеарнасының эфирінде көркем бағдарламасым. Және менің қасымда Айдай сұлу әріптесім Аққуым Манарбек қызы. Және сегіз қырлы бір сырлы Саят. Аққуым, сен білесің бе, бүгін біздің бағдарламамызға дарынды, талантты спортшылар келді. Иә, білемін, таныс болыңыздар. Өмірбек Ағарман, дзюдодан халықаралық республикалық турнирлардың жеңімпазы. Және де Нәдірбай Ернар, самбодан халықаралық республикалық жарыстардың жеңімпазы. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Жеңістеріңіз құтты болсын. Рахмет. Көп рахмет. Спортқа қалай келдіңдер? Жалпы жарыс туралы ақпарат айта кетсеңдер. Мен өзім спортқа 8 жасымнан бері шұғылданып келемін. Өзім Шайыр ауылында туылдым, туылып 6-шы сыныпқа дейін Шайыр ауылында оқып, Жыңғылды ауылына мектеп-интернатқа ауысып келдім. Сол Жыңғылды ауылында мектеп-интернатта самбо күресі ашылған уақытта келдім. Сол кезде самбо күресімен сол кезде айналыстым. Қазіргі таңда 10-шы сынып оқушысымын. 10-шы сыныпта қазіргі таңда мен Ақтауға ауыстым. Жас Батыр спорт мектебінде қазіргі таңда шұғылданамын. Ал Арман, сен өзің туралы айтсаң. Мен Өмірбек Арман. Дзюдо күресімен айналысып келе жатқаныма 4 жылдан асты. Мен 8 жасымнан бері айналысып келемін. Дзюдо күресіне мені ең алғаш әкем әкелді. Мен одан бері Жас Батыр спорт мектебінде шұғылданып келемін. Бұл спорт мектептен көптеген чемпиондар шықты. Сендер спортпен шұғылдануға қанша уақыт жұмсайсыңдар? Жаттығуда 2 сағаттай уақыт жұмсаймыз. 2 сағаттай. Бізде демалыс болған күндері 2 мезгіл жасаймыз. Екеуі де 2-2 сағаттан 4 сағат болады. Және өзіміз үйде қосымша дайындаламыз. Соңғы жарысқа қанша уақыт, қанша күн дайындалдыңдар? Менің соңғы жарысым ол осы Россияда болған Россия Федерациясы Рязан облысында болған қазақ пен орыстың арасында болған жарыс, халықаралық жарыс. Ол жарыста мен көп уақыт дайындалдым, 2 мезгілдей. Сол жарыста мен 2-ші орын иелендім. Менікі Әзербайжан қаласында, Әзербайжан мемлекетінде Баку қаласында болды. Оған біз деген сборға бардық Әзербайжан мемлекетіне. Және сосын артынан жарыс болды. Олай болса, сұхбатымызды бөліп, кезекті ас болсын айдарына берейік. Кәдеге жары барлық ақпарат өркен бағдарламасында. Сондықтан да арнадан алыстамаңыздар, достар. Сәлем, сәлем, достар! Бүгін біз салат жасайтын боламыз. Оларға керек заттар: қияр, майонез, кукуруз, шыжық, ірімшік, және бізге олар жасайтын ыдыстар қажет болады. Біз бірінші шыжықты кесіп аламыз. Әрімшікті де кесіп аламыз. Енді біз қиярымызды дөңгелек етіп кесіп аламыз. Біз енді оның үстіне кукурузымызды саламыз. Және 2 ас қасық майонез саламыз.
жансай араластыра берсін. Мен ыдысымызды сәндеу үшін осы бір қиярмен дөңгелек етіп кесіп алам. Біз салатты араластырып болдық, қиярымызды кесіп болдық. Енді біз ыдысқа әдемілі саламыз. Оның ортасына әдемі етіп салатымызды саламыз. Біздің салатымыз дайын болды. Сіздерге ұнаса, үйден жасап көріңіздер. Ас болсын, қош сау болыңыздар! Эфирде өркен бағдарламасы. Сендерді жеңістеріңмен тағы бір мәрте құттықтаймын. Сіздер жарыста жеңгеннен кейін қандай сезімде боласыздар? Мен жалпы жарыста жеңген уақытта өте жақсы сезімде боламын. Ал Арман? Жарыста орын алған кезде толқу кішкене болады. Және керемет сезімде болады. Осындай керемет дарында оқушылардың қай мамандықты таңдайтыны барымызға қызықты ғой. Сендер өскенде қандай мамандықты таңдайсыңдар? Жалпы мен өзім өскенде жаттықтырушы боламын. Осы спорт саласын соңына дейін аяқтап Азия олимпиада чемпионы боламын. Мен осы мектепті оқуды бітіргеннен кейін Алматыға интернатқа түсемін. Және осы спорт жолында қаламын. Бос уақыттарыңызды қандай тиімді іске жұмсайсыздар? Мен өзім бос уақытымда сурет салғанды және ән айтқанды ұнатамын. Мен бос уақытта өзім қосалқы дайындаламын және де анама және әкелеріме көмектесемін. Сайыста немесе сайыстан тыс болған қызықты жайттарды айта кетсеңіздер. Қызықты жайттарды айта кететін болсақ, Әзербайжан мемлекеті Баку қаласында өткен оқу жаттығу жиынында Абылай деген баланың туған күні өте қызықты өтті. Сол жайтты айта аламын. Досыңыздың туған күнінде қандай қызықтар болды? Балалар барлығы билеп, ән айтып, көптеген жақсы тілектер айтылды. Ал Арман? Менікі де Әзербайжанда. Әзербайжан балдарға қазақша сөйлеп үйретіп едік. Енді қазақша сөйлеп, дос деген сөздерді үйреттік. Осындай керемет көңіл күймен кезекті хэтмейт айдарына берейін. Армысыздар, ардақты ағайын. Хэтмейт айдарына қош келіңіздер. Менің атым Темірханов Айдана. Менің қасымдағы құрбымның аты Исмаева Саяжан. Саяжан, бүгін біз не істейміз? Бүгін біз ашық хат істейміз. Ол оған керек қайшы, қарандаш, желім. Және бізге түрлі түсті қағаздар, түрлі түсті қарандаш, сызғыш керек болады. Олай болса, кеттік! Біз бірінші осындай әртүрлі түсті қағаздар алып аламыз. Және осыны карандашпен сызғышты алып, бәрін бірде ғып кесіп аламыз. Біз бәрін желімдейміз.
ортасынан жан болып істеймін. Жерімнен жерім теріз. Біз істеген затымызды осылы шетке қоя тұрамыз. Бізге ашық қат жүзе үшін қатты қардың қажет. Оны ортасынан тендей майыстырамыз. Біздің шыққан ашық қатымызды ортасына осы затымызды жабыстырамыз. Біздің ашық қатымыздағы ішіндегі қатты неке. Бәрімізді дәл осылай шығуға жүр. Енді біз осы қара бұламастер мен асын сызып шығамыз. Біздің ашық қатымыз дайын болды. Осы ашық қаттан мәлімет алған боларсыздар деп ойлаймын. Қош, сау болыңыздар! Эфирде өркен бағдарламасы. Алдарыңызда қаншама медальдар тұр, соларға қалай қол жеткіздіңіздер? Мен айта кететін болсам, бұл медал Байқоңыр қаласында халықаралық турнир болатын. Сол жарыста бірінші орынды иелендім. Ол маған әрине оңай келген жоқ. Бұл жарыста мен 5 белдесу өткіздім. Бесеуінде уақытына жеткізбей, қарсыластарын шақ келтірмей отып шықтым. Келесі медалға тоқталатын болсам, бұл медал Тараз қаласында өзіміздің Қазақстан қазақтар арасында республиканский турнир. Келесі медал бұл Талдықорған қаласында өткен халықаралық турнир 2016 жылы болған турнир. Ал одан кейінгі медал ол осы Ақтау қаласында өткен Кубок Ақтау. Кубок Ақтау ол республиканский турнир. Осы жарыста мен екінші орынды иелендім. Ал Арман, сенің де медальдарың көп ау деймін. Мен бұлда өзіміздің Маңғыстау жерінің спортшысы Нұрал Сапаттан есе жібергенмін. Бұл медаль маған оңай келген жоқ. Бұл Ерғосай турнирі халықаралық. Мен бұл турнирде 5 кездесу бердім. Бәрін уақытынан бұрын аяқтадым. Уақытынан бұрын. Финалда өзіміздің Жас Батыр спорт мектебінің баласы Ғабит Расулханды жеңдім. Бұл Иса Досан халықаралық турнирінің медалі. Мен бұл турнирде 4 белдесу өткіздім. Және чемпион атандым. Бұл сәтте де менің бағым жанды десе де болады. Бәрекелді. Жеңістеріңіз құтты болсын. Алдағы уақыттарға сіздерге тағы да жеңіс тілеймін. Рахмет, бізде сіздерге шығармашылық табыс тілейміз. Өркен бағдарламасы дамы берсін. Ал құрметті студия қонақтары, әрқашан қанат алыңыздар, май биікке өрлей беріңіздер. Біз сіздермен қоштаспаймыз, жай ғана сау болыңыз дейміз.